Армысыздар, қадырменді жанкүйерлер, тікелей эфирде УЕФА лигасында Алматылық Қайраттың академиясы қорғайды. Өткен маусымда QG лигада топ жарған. Барселона мен Портуға есе жіберген еді. Алматылық команда шабуылда, пенальти бар ма? Және төрешінің сұрығы бол. Кирилл таптың қолына тиген. Артық айып соққысын белгіледі. Саидов жақсы келді де. А, доп қолға тиді. Бірінші лигада 19 матчта 7 гол соқты. Соққы! Гол! Гол! Гол Олжас Байбек! 35 минутта есепті 1-0 қылды қазір. Жанкүйерлердің де жүрегі бір. Жанкүйерлер де бір шошып кеткен шығар. Өте жойқын соққы. Павел Соколовтың допты. Жастар лигасында өткізіп жатыр. Таяуда осы бірінші қыркүйекте Каспийге қарсы матчта хет-трик жасады. Қазір сақ болуға жет қорғаныста соққы. Есеп 1-1. Таразы басын теңестіріп кетті қонақтар. Ребежа академиясы матч бойы қорғаныста жүріп ақ есепті 1-1 қылды. Артур Асқар Бижан спринт сенді жабамын деп алға шығып кеткен. Бұл енді жөн көрдім. Ол жақта Аруп сау ұтып жүр. Бас сұрақтың Аруптың аяғына келді. Аруп, Аруп ортаға ой сау. Сан соққы қауіпті. Бұрыштан ой гол! 2-1 соқты ақыры. Соқты қорғаушы Алихан Исраилов. Нүкшесімен бұл соқты. Алихан тамаша соққы уақыттады. Еще. Ну, шесть.